Шымкенттегі полиция қызметкерлері мемлекеттің мүлкін бүлдіру фактісін әшкереледі. Түнгі сағат 12-ден асқанда 102 нөміріне Шымкенттегі Бәйдібек би даңғылы бойындағы үйлердің бірінен суыт хабар түсті. Қоңырау шалғандардың айтуынша, мемлекеттің балансындағы үйлердегі пәтердің бірінің есігі бұзылып ашылған. Оқиға орнына сол маңда жүрген жол-патрульдік полициясының кезекті экипажы аттанады. Тәртіп сақшылары көп қабатты үйдің 9-ші қабатындағы пәтерге кіргенде іште 4 жас жігіт бар екен. Олар мұнда не себепті жүргендерін және бұл үйдің кімге тиесілі екенін айтып бере алмады. Кімнің үйі? Кімнің үйі? Сіздің үйіңіз ба? Сіздікі ма? Сіздің үйіңіз ба? Әлі жүрсіз біреудің үйінде. Есесіне бұл үйдің кімге тиесілі екенін осы жерге келген мемлекеттік қызметші жауап берді. Шымкент қалалық жұмыспен қамту орталығы маманының айтуынша, бұл үй мемлекеттен мұқтаж жандарға берілетін баспана. Әлі есі келіп қоныстанған жоқ. Соған қарамастан, мұнда бөтен біреулер жиі кіріп кетеді дейді. Бұл мемлекеттің қарауында тұрған үй. Бұл жұмыспен қамту орталығына қарасты үй. Бұл үй біздің балансымызда тұрған екен, жауапты бөлім басшысы мен. Бұл мега үйдің жауапты маманы бар. Инспекторлары тоже. Маған осы жерден қоңырау шалынды, звондалды. Осы жерде газ плитасы тұр, басқасы тұр, есіктері тұр, бәрі тұрған, дені сау болды. Біз осымен комиссия мүшесі болып, есікті отпечатка жауып кеткенбіз 12-ші күні келіп. Бұл қызметкердің айтуынша, бүтін тұрған пәтердің ішін белгісіз біреулер тасталған еткен. Қосылып отырған газ плитасын алып кетіп, дәретхананың ішіндегі унитазын тасталған шығартты. Бұған қоса есік терезені теуіп, пәтердің ішін аймандайын шығарған. Осымен 4 рет құлып ауыстырылып, есігі жабылған пәтердің есігін белгісіз біреулер ашып кіре беретін көрінеді. Қазір звонок түсті, келсем ішінде 30 жігіт тұр. Бұл бұзылып ашқан ғой есік, да? Есік бұзылған. Мен 4 рет звонок ауыстырамын, осы апайды. Дұрыс, ана не ұрлады оның ішінен? Газ плита жоқ. Мына жерде туалеттің сынықтары жатыр, қазір кіріп көрсетейін бәріңізге. Сындырып тастаған ғой? Сындырып тастаған. Туалет шашып тастаған ішінде. Одан кейін әр неге кететін смеситін дейді, жаңағы шлянгіге жығайсыз жоқ. Ұрлап кеткен ғой? Ұрлап кеткен, бәрі ұрлап. Есіктер сау толы, есіктер бәрінен сынған. Күштері тасып, есіктер бәрінен деп сынған ғой. Мына жерде көлік тұр, қамбылы газ тұрған. Мына жерде өзінің орны тұр. Осы жақында келіп қойып, мына шлянгі ісімен тұрған тұр мына жерде. Ал мына 4 жас жігіт мұнда кальян шегу үшін келгендерін мойындады. Қақтан алдың бұны? Бұрыннан сен өзің кем бұл? А? Өзің кем ба? Ана заттарды қақтан алдыңдар, сатып алдыңдар ма? Қағана шегетін заттарды? Сонда осының ішіне осы қалай шегу келдіңдер осының ішіне, иә? Не мақсатпен келдіңдер? Жоқ, ана не мақсатпен осы шегу келдіңдер, дұрыс па? Дұрыс па, сондай ма? Сондай ма інім? Терезенің алдында тұрған кемпір ауыз бен ашқышқа қарағанда бұл құралдар есіктің құлпын бұзып ашуда қолданылуы әбден мүмкін. Қазір полиция қызметкерлері мәселенің толық мән-жайын анықтау үстінде. Ал Мақтаарал аудандық полиция қызметкерлері мал ұрлаушыларды ұстады. Бұл қылмыс жайында жергілікті полиция бөліміне 3 тұрғын арызданып келіп, ұзын саны 18 сиырларын белгісіз біреулерін ұрлап кеткенін айтқан. Әрқайсының біреуінің 12 бас сиыры, біреуінің 3 бас, үшіншісінің тағы да 3 бас сиырлары ұрланған жөнінде арызданады. Шұғыл іздестіру амалдарын жүргізген полицейлер күдіктілерді Шымкенттегі мал базарынан қолға түсірді. Олардың біреуі бұрын осындай ұрлық үшін сотты болған. Шымкент қаласынан мал базардан Ділдәбекова ауыл әкімшілігі Жамбыл ауылының тұрғыны 1965 жылы туылған Д деген азамат және 1963 жылы туылған бұрын сотты болған мал ұрлығы үшін сол екі азамат ұсталып, оларды қазір тергеу амалдары жүргізілуде. Екі күдікті қазіргі бас шарасы қамауға алынып, тергеу амалдары жалғасуда. Келтірілген шығын жалпы 3 жәбірленушіге 1 650 000 теңге шығын келтірілген. Бұл күдіктілер малды ұрлап Шымкенттегі ірі мал базарында сатып отырған екен. Қазір күдіктілердің бәрі қамауда жатыр, тергеу ісі жалғасуда. Шымкентте кезекті өрт оқиғасы тіркелді. Коммунизм бөлімшесіндегі Гагарин көшесінің бойында жеңіл көлік өртенген. Бұл бейне таспаны шұғыл шақырылым бағдарламасының WhatsApp қызметіне куәгерлер жіберді. Оқиға Қызылжар дүкенінің алдында болыпты. Әзірге өрттің неден шыққаны белгісіз, дегенмен жеңіл көлік түгі қалмай жанып кетті.